зловонные газы, поднимаясь вверх, медленно остывали и заволакивались дымом. Последние проблески света были видны в шапке облака через 18,5 секунд после взрыва. Семипалатинский ядерный полигон – это не просто точка на карте. Это место, изменившее тысячи жизней в Казахстане. С 1949 по 1989 год здесь было проведено более 450 ядерных испытаний, надземных и подземных. Местные жители не получали официальных предупреждений и зачастую не знали, что происходит. Они видели яркие вспышки и слышали гул, не понимая, что эти взрывы несут радиацию. Семей ядро жарыс туралы мен бала кезімде есте қалғаны, білмеймін, 5-6 жастан болдым ғой сол кезде. 62-63 пе екен. Әйтеуір онда жарыс дегенді білмейміз. Далаға шығыңдар, жер сілкінеді деп бәрімізді далаға алып шығады. Содан кейін айтады, жата қалдарың келіп. Сонда мынандай бір бөрененің қасына етпетінен жата қаласың. Содан кейін болды дегенде тұрған кезде аспанға қарағанда көргенім болды сияқты былай, саңырауқұлақ сияқты болды. Соны көрдім. Енді одан кейінді ылғи жер сілкінеді деп айтады, үйдерің лампочкадар шылдырлайды, саяқ шылдырлайды, сондай болды. Енді оның не екенін, атомдық ядролық жарыс екенін ол кезде бала кезімізде білгеніміз жоқ. Менің енді есімде қалғаны сол. Жители Семея и окрестных сел вспоминают, как наблюдали взрывы из окон своих домов, не подозревая о долгосрочных последствиях. Сегодня радиация оставила след в виде множества заболеваний, рака, генетических нарушений и хронических болезней, которые продолжают передаваться через поколение. Мен бұрынғы Семей облысы, қазіргі Абай облысы, Абай ауданында дүниеге келгем. Енді біздің бүгінгі қозғағалы отырған тақырыбымыз Семей полигоны туралы. Семей полигоны тақырыбы бұл Абай жермен тығыз байланысты. Енді бәріміз тарихтан білеміз, 1949 жылы сол кездегі кеңес үкіметінің қаулысымен Семей жерінде ядролық полигон сынақтары басталған болатын. Енді алғашқы сынақтар жүрген кезде сол жерде жергілікті тұрғындағы адамдарды полигонға тым жақын аймақтағы адамдарды уақытша басқа жерге эвакуациялап көшірген. Сонда 2 жұмадан кейін қайтып келдік дейді өз ауылымызға деп айтып отырады. Қайтып келсек, олар ауадағы зиянды радиацияны сезбейді ғой. Сол ауылда қорғанда қалған бұзауымыз, ешкіміз күйіп кетіп өліп жатқанын көрдік дейді. Сонда таң қалып, мынау не болған деп қазақ енді аңқау қалыппыз ғой. Сонда олар сол полигон радиация зардап шегіп жатқан олар сезбеген. Өйткені халыққа оны жарияламаған. Музей и мемориал «Сильнее смерти» в Семее стали важными символами памяти о жертвах ядерных испытаний. Они напоминают нам о ценности жизни и о том, к чему приводит безответственное обращение с атомной энергией. Эти места рассказывают историю о людях, которые, несмотря на испытания, сохранили силу духа и продолжают бороться за будущее без ядерного оружия. Енді біз бала кезімізден полигон аймағында өскендіктен біздің ауылымызда талай жас адамдар қыршын кетті. Талай адам жаман ауру дейміз ғой, сол ауруларға ұшырап ерте өмірден өтіп кетті. Мен өзім мысалы класстастарым, ұлдар, біздің класстастар. Сол кезде полигон жабылды деген кезде 89 жылдар, 91 жылдар полигон жабыла бастады, 91 жыл нақты тоқтады. Сонда полигон жабылды деп сол Саржал өңіріне барып, ол кезде енді Қазақстанның экономика жағдайы кішкене құлдырап, бір дағдарыс жылдары болған 90 жылдардың басында. Сонда темір жинаймыз, сым жинаймыз деп жігіттер баратын сол жаққа, полигонның аймағына. Соны жинап, олар оны өткізіп, оны ақша қылып, жұмыс жоқ қой. Сол темір жинауға барған шақты дейді ғой енді, сол жаққа барған балалардың бәрі келгеннен кейін, 1 жұмадан кейін, 10 күннен кейін, бірінен кейін бір өз-өзіне қол жұмсап, асылып дейміз, қайтыс болды. Сонда бұл адамның психикасына да әсер етеді деген сөз. Осындай жағдай болып 89 жылы осы Семей облысы, Семей облысын басқаруға Кешірім Бостаев келген болатын. Тарихтан білеміз ол кісіні. Семей өңірін басқарып тұрған кезінде ол кісі осы полигон жабуды өз қолына алды. Ол кезде кеңес үкіметінің
совет үкіметі, СССР дейміз, кеңестер одағының дүркіреп тұрған кезі, сол кезеңде кешірім Бостаев қорықпастан сол кездегі КСРО-ның президенті Горбачевқа құпия түрде хат жазған болатын. Осы Семей ядролық полигонның зардабы және оны тоқтату туралы 89 жылы хат жазған болатын кешірім Бостаев. Ол хатты құпия жазған себебі, өйткені халық білмейді полигон болып жатқан, жарылыс болып жатқан, оның халықтың өміріне зиянын. Өйткені ол құпия. Сондықтан ол хатты құпия жазған ол кісі өз басын қатерге тігіп. Осы хат сен қозғалды дейді ғой, полигонды жабуға түрткі болды. Наследие полигона – это не только трагедия прошлого, но и предупреждение для будущего. Мы должны помнить об этих событиях и сделать все, чтобы подобное никогда не повторилось.